Üysüzler tünep, işkilikke salıngandar jiye jinalatın sayabak. Eski kala audandagı Әлібек Жангелдин аллеясына жұртшылық осы себептен жолақсы жоқ. Тұрғындар мұнда демалмақ түгілі кешке жүрудің өзі қорқынышты деп шағымданды. Пушкин саябағы мен Әлібек Жангелдин аллеясы маңы шынында көңілге қорқыныш ұялатады. Қас қарайғанда айтпағанда былқ сылқ етіп ішімдікке сылқия тойып алған адамдар мұнда күндізде емін еркін жүреді. Оны мен қоймай өзімен ала келген тамақтарын шашып, төгіп, қоғамдық орынды ластайды. Содан кейін олардан бала түгілі ересектер де қорқады. Түнімен ішет, айқа, вообще безобразие баламен шығуға да болмайды. Өзіміз де қорқамыз осы жерден өтуге. Ya, вообще бәрін құртып кетеді ғой, жеген тамақтар бәрі жатады, ұйықтап. Жоғалып кетеді, қайттан келеді, бәрі түнде келеді. Бүгін түсі көрінбейді, обычно с утра сидят они. Мына қатты тақалып тұрған окноға бәрі естіледі ғой. Кішкене адамдар толып отырады, даже балаларды ойнатуға қорқамыз, былай уақытта шындығына келгенде. Енді әкімшілік полиция тұрғындары жаңа өздерінің құзырын алса деп ойлаймыз. Бұл жерде тұрмаймыз жалпы, бірақ бізде тоже Ақтам жақта 6-шы мектептің алдында да аллея бар ғой. Сол жерде отырғандарын көрген кезде бір рет өзім шағымданған. Содан кейін ол жерде қазір адамдар отырмайды. Парк бар, жаз мезгілінде балалар көп барады. Сондықтан да балалардың өміріне ол апасын деп ойлаймын. Несколько лет назад. Бірнеше жыл бұрын мұнда мас күйде адамдар көп жүретін, қазір саябырсыған сыңайлы. Көп көрмеймін дегенмен балалар ойнап, үлкен кісілер демалатын жерде ішімдік ішкен үйсіз адамдардың мүлдем болмаған жақсы. Бұл бақылау шараларына байланысты. Дегенмен полиция қызметкерлері ақтөбеліктердің қауіпсіздігі үшін аталған аумақта тұрақты түрде бақылау жүргізеді. Қала тұрғындарына қолайсыз жағдай тудырғандарға дереу шара қолданады. Биылдың өзінде мас күйде тәртіп бұзған 400-ге жуық адамды ұстаған. 243-ші бабы бойынша сотқа жіберіледі материал. Сот оларға 5 тәуліктен 10 тәуліктің арасында әкімшілік қамаққа жабады олар. Өзіміз ондайды, өзім ұялы телефоным бар ол тұрғындарда. Сол жағы не жалы болған уақытта өзіміз ондайды. Осындай жағдай болып отыр, осындай шара қолданасыз ба? Ішімдік ішіп алған адамдар жөнінде болады. Ол уақытта өзіміз әрдайым кешкісін обход жасаған кезде сол уақытта өзіміз алып кетеміз ол адамдарды. Парк Пушкин директоры бар, олында нөмірін хабарласақ, осындай адамдар жүр, шара қолданасыз ба? Олармен де жаңағы тығыз байланыстамыз, директор болғандықтан осы жердің учаскелік полициясы болғандықтан. Тәртіп сақшылары күн сайын мұнда бұзушылық жасаған 5-6 азаматты ұстайды. Хаттама толтырып бейімдеу орталығына жібереді, немесе бірнеше тәулікке қамауға алады. Амангелді Атабайұлы, Назерке Өтеген, Бақытжан Едігеев, Ақтөбе телеарнасы.